Джордж Самуэль Клейсон. Вавилонның ең бай адамы. Қарақалпақ тіліне аударған Рустам Сапарбаев, Ерболат Өтепбергенов. Вавилонлы саудагер. 56 теңге. Вавилонлы найза ұстасы Роданның шыжланда суақтқа шекем еш бұндай алтын болмаған. Жүда көтеріңкі кейпиятта ең сақи патшаның сарайына апаратығын жолдан келер еді. Әр адым атқанда беліне тағылған шыжландағы алтылар дауыс шығарып шықырлап баратығын еді. Бұл ол есткен намалар ішінде ең жағымлысы еді. 56 теңге. Әммесі 12. Ол өз бақытына зорға сеніп баратыр. Бұл шыңғырлаған домалақшаларда қандай күш жасырын. Оларға қалеген нәрсеңді сатып алуың мүмкін. Үлкен үй, жер, мал, түйелер, атлар, арба. Оларды неге сарпласа екен? Қарындасының үйіне алып баратқан жолға бұрылып атырғанда, оның кеуілін тек ұсы ой тыншсыздандырып тұр еді. Арадан бірнеше күн өтіп, кеште басы қатқан Родан саудагер қымбат бақалы тағыншақлар һәм кем ұшырасатығын нәрселер сатушы Матонның дүканына кірді. Атрапта жайылған рәң-бәрәң затларға қарамай, имараттың артындағы жатақ жайға өтті. Бұл жерде ол қара тәнлі құлдың ұзатып атырған ауқатынан жеп, гілем үстінде жамбаслап жатқан Матонды көрді. Мен семенен ойласуға келіп едім. Себебі не қыларымды білмей атырман, деді Родан терден тігілген жеңсіз астынан түклі көкірегі көрінген халда тұрып. Матонның созылған сарғыш жүзінде ашық күлкі жайылды. Не қылып қойдың? Саған саудагер керек болып қалыпты. Ойын столында үмет сенен жүз бұрды ма? Ямаса қандайдыр бір сұлу сені өз торына іліндірді ме? Сені көп жылдардан бері білемен. Бірақ сен менен бір мәртеде жәрдем сұрап келмегенсің. Яқ, еш бұндай емес. Маған алтын керек емес. Мен сенен дана мәслихат алуға келдім. Бұның гәпіне қараңлар. Ешкім саудагерге мәслихат сұрап келмейді. Мен қате естім ау. Құлақларың сені алдамады. Бұндай болуы мүмкін емес. Егер Матонның алдына алтын алу үшін емес, мәслихат сұрап келсе, сонда ұста Родан әммеден ақылды болғаны ма? Көп адамлар өздерінің аумалығының құнын төлеу үшін алтын сұрап мүражат етеді. Бірақ мәслихат ешкімге керек емес. Адамлар өз машақатлары менен алдына келе беретұғын саудагерге қарағанда, кім һәм ең жақсы мәслихатты бере алар еді? Менің мені ауқатлан, Родан. Бүгін кеште менің мейманым боласың. Андо! Шақырды ол өз құлын. Маған мәслихат үшін келген достым Роданға гілем жай. Бүгін ол менің хүрметлі мейманым. Оған көплеу ауқат һәм ең үлкен кесені алып кел. Ол ішу үшін ең жақсы ішімлікті таңла. Ал енді сен қинап тұрған машқалаңды айт. Патшаның сыйлығы. Патшаның сыйлығы? Патша саған сауға берді. Ал бұл сені қинап тұрма. Бұл қандай сыйлық екен? Оның гвардиясы үшін мен соққан найза ұшы үлгілерінен патшаның жүда кеулі толды. Маған 56 теңге берді. Мен енді қиын ахуалдамын. Әр саатта біреу келіп, пұлымнан бөліс дейді. Бұл таби. Адамлар өздерінде бар алтыннан көре көплеуін қалайды. Олар менен бөлсетуғын адамды тапса, әрдайым қуанышлы. Бірақ сен оларды бекарлай аласың ба? Яки сенің еркің өз мұшыңа қарағанда әзі ме? Мен көпшілікке яқ дей аламан. Бірақ бірде разы болған аңсат. Мен өзім жүда байланып қалған өз қарындасыма үнкар етуім мүмкін бе? Шыны менен қарындасыңның сыйлығыңа сенің менен бірге қуануға хаққы бар ғой. Бірақ бұл оған емес. Ал бай саудагер болғысы келген оның күйеуі Араманға. Қарындасымның пікірінше, оның күйеуінде еш қашан бұндай имканият болмаған. Соның үшін оған бұл алтынды беруімді жалынып сорап тұр. Қашан байып кетсе маған қайтаратұғын екен.
Dostum, dedi Maton. Совет үшін жүдә қызық мәселе алып келдің. Алтын өз иесіне үлкен жауапкершілік жүклейді. Әм атраптағылардың оған болған қарым қатынасын өзгертеді. Алтынға ие болғаннан соң адам оны жоғалтып аламан, яки ұрлап кетеді деп қорқып баслайды. Соның менен бірге ол көп жақсы істерді істей алу сезімін береді. Бірақ айрым жақсы ниетін кеуілсіздіктерге алып келуі мүмкін. Сен хайуанлар тілін түсінген Ниневиялы дихан hakkında естің бе? Ойлауымша яқ. Себебі бұндай уақиялар темір ертетіғын үскене қасында айтылмайды. Сен қарызға пұл беру, бұл тек алтынды қолдан қолға өткеру емес екенлігін түсінуің үшін саған айтып беремен. Хайуанлар бір-біріне не деп атырғанын түсінетіғын бұл дихан күнді кешлетіп өз сәулесінде жанзатлардың сөйлесуін естіп отыруды жақсы көреді екен. Ол бір күні өгіз өзінің ауыр тағдырын айтып ешекке налыны батырғанын естіп қалыпты. Азаннан кешке шекем қос айдап жұмыс істеймін. Күннің ыссы екенлігі, аяқларым шаршағаны, мойынтырық мойнымды жеп қойғаны менен ешкімнің ісі жоқ. Ал сенің өмірің аңсат. Іреңлі кілемше жабынып тұрыпсаң, қожайыныңды барacak жеріне апарудан басқа жұмысың жоқ. Ал ол еш жаққа барғысы келмесе, күн бойы жасыл шөпті жеп демалуың мүмкін. Ешектің пейілі қырсық болса да, ақ кеуіл жанзат екен. Өгізді аяпты. Құлақ сал, жора, депті ол. Саған растан аңсат емес, мен сенің ісіңді жеңілетуді қалер едім. Күн бойы дем алуың үшін не қылу керектігін мен саған айтаман. Азанда құл келіп сені қосқа қосаман дегенде, жерге жат хам қатты ыңқылды. Ол сені ауырып қалған, істей алмайды деп ойласын. Өгіз оның маслахатын тыңлапты хам ертеңіне құл қожайынның алдына келіп, өгіздің ауырып қалғанын, хам жер айдай алмайтығынын айтыпты. Онда ешекті қосам, оның менен аудар, депті дихан. Тек өз достына жәрдем беруді ғана қалеген ешек күн бойы өгіздің жұмысын істеуге тура келіпті. Кешкіріп, оны қостан босатқанда кеулі бұзылған, аяқлары ауырған, мойынтырық жара қылып таслаған ахуалда еді. Дихан олардың қапын есту үшін әуліге шықты. Бірінші өгіз басылады. Сен хақиқи доссаң, сенің ақыллы мәслихатың жәрдемінде мен күн бойы дем алып әз еттім. Мен болсам, жауап берді ешек. Сада екенмен. Достыма жәрдем беремен деп, күн бойы оның орнына жұмысын өзім істедім. Енді өзіңнің қосыңды өзің тартасаң. Себебі, қожайынның құлға егер және ауырып қалсаң, сені қассапқа жіберуін айтып атырғанын естіттім, депті. Осының менен олардың сәубеті бітті, достығы да. Бұл уақияның мәнісін түсіндің бе, Родан? Қызық уақия, жауап берді Родан. Тек мен оның мәнілі жерін аңлай алмадым. Бұған үмітте қылмаған едім. Бірақ онда мәніс бар. Қала берсе жүдә апуайы. Егер достыңа жәрдем бергін келсе, сондай қыл. Оның жүгін өзің арқалап алма. Мен бұл ақында ойламаппан. Дана мәніс. Мен күйеу баламның жүгін арқалайжақ емеспен. Солай болса да маған айтшы. Сен көпілерге қарыз беріп тұрасың ғой. Олардың әммесі пұлыңды қайтара ма? Матон миығында күлді. Бұл оның көп нәрсені басып өткен, әм көпті көргенін білдірер еді. Егер қарыздар қарызын қайтара алмайтұғын болса, қарыз беруге бола ма? Қарыз беруді де білу керек, әм әрдайым ойлауың зарur. Бұл қарыз бергеніңнен саған қандай пайда? Өз пұлларыңды қайта көресең бе? Болмаса еш нәрсесіз қаласың. Мен саған сандықшамда сақлайтұғын гіреуде қалдырған затларымды көрсетемін. Өздері тарихын айтып берсін. Ол ханаға қолдың ұзылығындай келетұғын шошқаның терісінен күйдірілген бронзаменен безетілген сандықшаны алып кірді. Оны полға қойып, алдында тізерлеп отырды да қақпағына екі қолын қойды. Қарызға пұл берген әрбір адамнан мен гіреуге нәрсе аламан. Әм қарызын төлемегенше ол сандықшада қалады. Егер адам қарызын төлесе, гіреуге қалдырғанын қайтарып беремен. Егер төлемесе, зат менде қалады.
Сандықшамның маған көрсеткеніндей, ең дұрыс іс бұл қанша қалесе де менен мүлкі бар адамлар қарыз алғаны. Олардың жерлері, қымбат бақалы тастары, түйелері хам сатып, қарызын төлеуі мүмкін болған басқа нәрселері бар. Олардан біреулері маған гіреу сұпатында алған пұлына қарағанда қымбат нәрселерін қалдырған. Басқалары егер қарызын қайтара алмаса, қандайдыр мүлкіне иелік құқын менің атыма өткеріп беруді уәде еткен. Бұндай қарызлары сенімлі. Бұндай қарыздар маған анық қайтуын білемен. Себебі қарыз мүлікке тикарланған. Басқа тайпадағы адамларға пұл таба алуға мүмкіншілігі барлар кіреді. Олар жұмыс істейді, яки саған ұқсап қызметте һәм бұл үшін сыйлық алады. Олардың табыс дерегі бар һәм егер олар өзіне туыры болып һәм бақытсыздыққа ұшырамаса, менің сенімім кәміл, олар да анық қарызын қайтарады. Бұндай қарызлар инсан минетіне тикарланған достым. Және біреулер бар. Я мүлкі жоқ, я табысы. Өмір аяусыз нәрсе. Һәм оған бейімлесе алмағанлар әрдайым табылады. Хәтта мен оған мыс теңгені қарызға берсем һәм егер ақкеуіл достары ортаға түспесе, оны қайтарып алуға ешқандай имканиятым жоқ. Матон ілгекті ашып қақпақты көтерді. Родан сабырсыздық пенен алдыға ұмтылды. Ең жоғарысында қызыл киімге оралған мойын тағыншағы жатыр еді. Матон оны қолына алып, ауырлығына қызыққандай болып, қолында өлшеп көрді. Бұл біротала менің сандықшамда қалады. Себебі иесі о дүнияға кетті. Мен бұны оның иесінен естелік сыпатында абайлаймын. Себебі ол менің жақсы достым еді. Ол шығыстан келіншек алып келгенше біз бірге сауда менен әуметлі шұғылланғанбыз. Келіншегі сұлу еді. Басқа хаялларға ұқсамас, өжет мінез еді. Оның кеуілін аламан деп достым ақ көкіректілік пенен өз алтыларын шашты. Алтыны таусылғанда ғамға толып алдыма келді. Оның менен ұзақ сәубетлестім. Жұмыстарын жолға қойып алу үшін мен оған өз жәрдемімді ұсындым. Ол ұсындай қыламан деп Құдай алдында ант ішті. Бірақ бұндай болуы тағдыр емес екен. Олар ұрысып қалғанда хаялы оның жүрегіне пышақ сұғыпты. Хаялға не болды? Қызықты Родан. Ал бұл 12. Матон қызыл киімді көтерді. Қайғыға толы ол өзін Евпратқа таслапты. Бұл кіреулердің екеуі де төленбей қалады. Бұл сандық күшлі сезімлердің тәсіріндегі адамлар онша сенімді қарыз сұраушылар емес екенлігін саған көрсетуім мүмкін, Родан. Мына жерде басқа нәрсе бар. Ол сандықшадан өгіздің сүйегінен ойып сіленген жүзікті алды. Бұл бір диханға тиісілі. Мен оның хаялынан гілемлер сатып аламан. Бір мәрте шегірткелер егінлеріне зиян келтірді һәм олар нансыз қалды. Мен оған жәрдем бердім һәм ол қарызын жаңа хасылдан қайтарды. Кейін ол және келді һәм маған саяхатшылардан естіген ұзақ мемлекетте жасайтұғын басқаша ешкілер хақында айтып берді. Олардың жүні сондай ұзын һәм жіңішкелігінен бүткіл Вавилонда теңі жоқ гілемлер тоқу мүмкін екен деді. Ол өзіне пада сатып алacak, бірақ оның пұлы жоқ еді. Ол саяхатқа жөнеп, ешкілерді алып келу үшін оған қарыз берді. Енді оның падасы мәнзілде. Һәм келесі жылы мен Вавилонлы хамилдарларды олар сатып алуы мүмкін болған ең қымбат һәм сұлу гілемлер менен хайран қалдырамын. Тез арада жүзікті оған қайтаруға тура келеді. Ол қарызын мүддетінде үземен деп уәде беріп жатыр. Көпшілігі төлей ме? Қызықты Родан. Егер олар пұлды пайдалы мақсат үшін алса, төлеп жатыр. Егер өз қателері үшін сарпылауға қарыз алып жатырған болса, сенде өз алтыныңды қайтып көрмеу ықтималы үлкен. Маған мына гіреу хақында айтып берсе? Деді Родан үстіне сұлу қымбат таслар жабыстырылған ауыр алтын білек жүзікті қолына алып. Соған қарағанда достыма хаяллар ұнайма деймен, Күлді Матон. Мен сені әдеуір жаспан ғой? Гап қайтарды Родан. Таналаман, бірақ сен бұл рет жоқ жерде романтикалық қызық уақияны есте жақсан. Бұл білек жүзіктің иесі семіз қартайған хаял. Қала берсе оның көп сөйлеп, аз айтатығын әдеті жаныма тиеді. Қашанлардыр оның пұлы көп еді. Хаялдың баласы бар, оның саудагер болуын қаледі. Соның үшін хаял алдыма келіп, баласы қаладан қалаға кезіп, алмаслау саудасы менен шұғыланатығын каруанға үлеспенен қосылу үшін қарыз сорады.
Бірақ каруандағы адам өтірікші екен. Һәм бейшара жігітті таңда ұйқылап атырған уақытта пұлсыз, достарсыз ұзақ қалада бір өзін таслап кетіпті. Бәлкім, бұл жігіт ер жеткенде қарызын қайтарар. Әзірше мен тек қана уәделерді естіп атырмын. Сонда да бір нәрсені тән алуым керек. Бұл қымбат таслар сол қарызға алынған пұлға тең. Ал ол хаял, қарыз алмастан алдын сенен мәслихат сұрады ма? Яғау, хаял өзінің баласын әлде қашан Вавилонның бай адам һәм hürmetli адамы сыпатында көз алдына келтіріп болған еді. Егер мен оған қарсы пікір білдіргенімде, оның жыны қосып кетер еді. Менің не жұмысым бар? Оның баласының еле жас екенлігін білер едім. Бірақ ол біреуге нәрсе ұсынғаннан кейін мен оған қарсылық көрсете алмадым. Ал бұл болса, деп давам етті Матон, түйіп байланған жіп бөлегін шығарып. Түйе саудагері Небатурға тиісілі. Үлкен пада сатып алacak болса, бірақ пұлы жетпесе ол ұсындай етіп түйіп байлайды. Мен оған қанша керек болса сонша алтын беремен. Ол ұста саудагер. Мен оның сау ақылына сенемен, оған ойланбай қарыз беремен. Вавилондағы көп саудагерлер менің сеніміме кірген. Себебі өздерін әрдайым раскөй адамлардай тұтады. Олардың біреуге қойған затлары менің сандықшамда ұзақ қалып кетпейді. Жақсы саудагерлер қаламыздың мақтанышы. Мен оларға жәрдем беріп, ал олар менің пұлларымнан пайдаланып, пайда көреміз. Матон сандықшадан фируза тастан ойып сіленген қоңызды суырып алды, һәм жеркеніп полға атып ұрды. Ал бұл Мысырдың қоңызы. Бұны маған берген адам қарызын төлеуді ойламайды да. Қашан мен оған бұны естілетсем, әрдайым бір қилы жауап. Ізімнен тағдырдың ғазебі аңылып жүрген болса, мен саған қалай қарызымды төлеймін? Сенің онсыз да пұлың көп дейді? Енді мен не қылайын? Біреуге өзінің жерін, һәм падаларын, баласының шөлкемін қоллау үшін тіккен инсаплы адам болған оның әкесіне тиісілі. Басында жігітке үміт келді. Соңында сықмарлығы һәм тәжірибесізлігі оның басына жетті. Оның һәм ережелері құлады. Жаслықта өзіне сенім күшлі болады. Байлық һәм ол арқалы ерсілетуін қолайлықларға ие болу үшін аңсат жолларды іздейді. Жастар тез байып кету үшін ойланбай қарыз алады. Өмір оларды жазаламаған һәм үмітсіз қарыздың үстінен құлап түсу аңсат. Бірақ шығу қиын болған терең шұқыр сияқлы екенлігін білмейді. Бұл түпсіздікке құяш нұры да түспейді. Бірақ мен адамларды жақсы мақсатпенен қарыз алудан қайтармаймын. Өз уақытында мен де қарызға алынған пұл есабынан саудагер болғанмын. Солай болса да, бұл жағдайда қарыз берген саудагер не қылуы керек? Жігіт қамға батқан, қолынан еш нәрсе келмей атыр. Ол хәтте төлеуге әрекетте етіп атырған жоқ. Ал оның әкесінің жер һәм малларын алып қоюға менің үжданым жол қоймай атыр. Сен маған көп қызық нәрселер айтып бердің, гәп қостыр одан. Бірақ сондай болса да мен сенен өз сұрауыма жауап ала алмадым. Күйеу балама 50 алтын теңгені беруім туыр бола ма? Олар маған жүда қадірлі. Сенің қарындасың инсаплы аял. Һәм мен оны hürmet етемен. Оның күйеуі менің алдыма келіп 50 алтын теңге қарыз сұрағанда, мен оларды қалай жұмсайтұғылығын сұраған болар едім. Егер ол маған ұқсап, қымбат таслар, бақалы мебель сатып саудагер болуды қалеп атырғанлығын айтса, онан сауда хақында не білесең, затты қай жерде ең төмен нарықта сатып алу мүмкін екенлігін білесең бе, сен оны қалай қымбатлау сату мүмкінлігінен хабарың бар ма деп сорар едім. Сен қалай ойлайсың? Ол бұл сұрауларға жауап бере ала ма? Ойлауымша яқ, мақыллады Родан. Ол тек маған найза соғуға жәрдем берген. Олай болса, мен оның ойларын жақсы іржелестірілмегенлігін айтар едім. Саудагер өз ісін үйренуі керек, ал оның ниеті әзірше беккем емес. Мен оған алтынды бермеген болар едім. Міне мысал үшін, ол маған, мен саудагерлерге олардың істерінде жәрдем бермегенмен, мен Смирнаға қалайынша баруды, һәм арзан бақада гілем сатып алуды білемен, және мен Вавилонда да оларды жақсы бақада сатуы мүмкін болған көп бай адамларды таниман дегенінде, мен оның ниеті салмақлы екенлігін тан алып, hürmetке лайық деп білер едім. Мен жан деп оған 50 алтын теңгені берер едім, тек қайтаруға кепілдік берсе болды. Бірақ ол маған менің раскөй адам екенлігім, һәм қарызымды қайтаруға беретұғын уәдемнен басқа кепілдік жоқ дегенде, мен оған
Мен har bir tengeni qadrlayman. Егер қарақшылар сен Смирнаға кетіп бара тұрғаныңда, алтыныңды алып қойса яки қайтып жатырғаныңда, гілемлеріңді ұрласа сенде қарызыңды қайтаруға еш қаражетің қалмайды ғой. Ал менің алтыным жоғалады деймен. Көрдің бе, Родан? Қарыз беруде сауда, тек пұл менен. Қарызға пұл беру қиын емес, бірақ оны ойламай қылсаң, кейін оны қайтып алу қиын. Ақыллы қарыз беруші бекарға тәуекел етпейді. Оған пұлдың қайтуы кепілдігі керек. Қиыншылыққа ұшырағанларға, тағдыр соққысына шыдамағанларға жәрдем беру керек. Жұмысын енді баслап, жәмиетке үззет үрметке ерсежақ болғанларды қоллап қуатлау керек. Бірақ бағанағы ешекке ұқсап, біреуге көмек беремен деп басқаның жүгін өзі арқалап алмау үшін жәрдемді ақыл менен беру керек. Сенің көздеріңде және сұрауды көріп атырмын. Родан, енді менің жауабымды ест. Бұл алтынды өзіңе қалдыр. Өз минетің менен істеп тауғаның өзіңе тиісілі. Әм сен ешкім менен бөлісуің шарт емес. Тек қана біреуге беруді өзің қалесең. Егер бұл пұлды саған және де көп пайда келтіру үшін біреуге беріп тұрacak болсаң, бұны ақыл менен істе. Сен неше жылдан бері найза соғасың? Толық 3 жыл. Патшаның берген сыйлығын есапламағанда, осы уақыт ішінде қанша пұл жинадың? 3 алтын теңге. Сен өзіңді көп нәрселерден тыйып, әр жылы тек қана 1 алтын теңгеден жинай алдың ба? Тап сондай. Демек, 50 жылда сен 50 теңге жинай алар едің бе? Бірақ бұл бүткіл өмір ғой. Сен растанда 50 жыллық ауыр минеттің жиынтысын тек қана қарындасыңның күйеуі өзін саудагерлікте сынап көру үшін таяр деп есеплайсың ба? Егер сен түсіндіргендей етіп оған түсіндірілсе, яқ. Онда барып оған айт. Мен 3 жыл азаннан кешке дейін минет еттім. Өзімді көп нәрселерден тыйдым. Бірақ жылына тек 1 алтын теңгеден жинай алдым. Сен менің жақсы көрген қарындасымсың. Һәм күйеуіңнің өзі тыңлаған кәсібінде гүллеп жасынауын қалеймен. Егер ол достым Матон назерінде мақсатлы һәм ақыллы болған бір ережені маған көрсетсе, мен жан деп 1 жыллық топлағанды оған беріп тұрамын. Әне сонда ол ауметке ерсе алатығының көрсетсін. Мен айтқандай қыл, егер онда кереклі қабілетлер болса, олар көрінеді. Ал егер болмаса, ол қайтара алатығын мұғдарда ғана қарыз болады. Мен өз саудамда істете алуым мүмкін болғаннан көре көплеу алтынның барлығы үшін саудагер болдым. Алтынын басқалар үшін істесін, бірақ соның менен бірге маған да пайда келтіруін қалеймен. Мен оны құрдан құры жоғалтып алуды қалемеймен. Себебі оны табаман деп көп минет еткенмен. Соның үшін талап хақиқатында да дәраматлы һәм алтынның маған қайтып келуіне сенімім кәміл болмаса, мен қарызға пұл бермеймен. Родан, мен саған сандықшамның айрым сырларын айттым. Олардан сен адамның әзілігін, һәм бірде ол қайтара алатығынан көре көплеу пұлды қарыз алуға әрекет қылатығынлығын көрсең болады. Соның менен бірге тесам үлкен табысқа үміт көбінесе әмелге аспайтығын болып шығады. Себебі адамларда бұл үшін жетерлік қабілет һәм тәжірибе жоқ. Енді сенің алтының бар, һәм ол саған және де көплеу пұл әкеліп, пайда менен істеуі керек. Егер сен жинаған пұлың менен абырайлы қарым қатынаста болсаң, ол саған келешекте ұзақ жылдар davamında үлкен табыстар алып келеді. Бірақ сен оны қолдан шығарсаң, ол өміріңнің ақырына дейін ашып шайманың себепшісі болып қалады. Бұл алтын бойынша қандай ережелерің бар? Жоғалтудан сақлану? Ақыллы сөздер, мақұллап айтты Матон. Сенің бірінші қалеген нәрсең алтынды сақлау. Сен күйеуіңде ол сақланып қалады деп ойлайсың ба? Яқ деп қорқаман. Оны сақлап қала алмаса керек. Онда ағайыншылық сезімлеріне алданба. Егер сен өзіңнің үйіңдегілерге һәм достарыңа жәрдем беруді қалесең, өз топлағаныңды тәуекел етпеуің үшін бұның басқа жолларын тап. Ұмытпа, алтын оны сақлай алмайтығылардан нәмәлім жоллар менен кетіп қалады. Солай екен басқалар пұлларыңды жоғалтқанын көріп отырғаннан көре оны өзің сауғаның жақсы. Алтыныңның қауіпсіздігін тәминлеуіңнен тысқары қандай ниетлерің бар? Ол маған және көплеу алтынлар алып келсін. Сен тағы ақыллы сөздер айтып жатырсың, Родан. Алтын өсуі һәм көбеюі керек. Егер сен ақыл менен іске тіксең, қартайаман дегенше ол 2 есе көбеюі мүмкін.
Егер сен оны әзір жоғалтсаң, оның менен бір уақытта келешекте саған келуі мүмкін болған әмме пұлларды жоғалтасың. Соның үшін сенің алтыныңның есабынан байып кете жақ болған, бірақ оны істетуді білмей тұғын адамлардың әмелге аспай тұғын пікірлері менен алданба. Олардың уәделері сенің барлық жинаған пұлларыңды жоғалтуыңа алып келуі мүмкін. Әуметке еріскелер менен істескенің мақұл. Өздерінің ақыллы һәм тәжірибесінен келіп шығып, олар пұлларыңды сақлап қалу менен бірге саған мол пайдада алып келуі мүмкін. Осындай жолменен сен Құдай тарапынан күтілмеген байлық берілген көп адамлардың қылған қателіктерін тәкрарламайсың. Патшаның бұл сыйлығы еле саған көп сабақ береді. Оған абайлап иелік ет, себебі сенің еле көп хауескерің болады. Саған еле көп мәслихатлер беріледі, көп табыслы имканиятлар ұсынылады. Сандықшамнан алып саған айтып берген уақияларым сені ойламай қылатығын әрекетлерден сақлайды. Сонда басқа қолға берген әр бір теңгең саған қайтып келеді. Келешекте және мәслихатым керек болса, мен жан деп саған оны беремен. Кетпесіңнен алдын сандықша қақпағының ішкі тарапында ойып жазылған жазуымды оқы. Ол қарызға пұл бергеніңде һәм алғаныңда бірдей тиісілі болады. Азғантай сақлық үлкен пұшайманлықлардан абзал. Джордж Самуэль Клейсон. Вавилонның ең бай адамы. Қарақалпақ тіліне аударған Рустам Сапарбаев, Ерболат Өтепбергенов.